Өңірге Астана балет театры гастрольдік сапармен келді. Ұжым 2 күн бойы хореография өнерінің ұлттық және әлемдік үлгілерін көрсетті. Астананың 20 жылдығына орай маңғыстаулықтарға үздік туындыларын тарту етті. Тақырыпты әріптесім тарқатады. Жаухар өнері сыңғырлыған әуен, мың бұрала билеген бишлері, көзі қарақты көрермен алдымен бірінші бөлімде ұлттық нақышта қойылған арулар, ақ қыз, қыз қайын, қуанамын, әсем ғоңыр туындыларын тамашалады. Мы к такой поездке готовимся, приготовили свои лучшие номера. Біз ең үздік деген туындыларымызды таңдадық. Көрермен көңілден шығады деген үміттемін. Осыған дейін үлкен қошеметпен шығарып салды. Астанадағыдай әсер қалдыру үшін барлық декорацияны алып келдік. Ерекше стиль, тың бейне заманауи балет. Классикалық және неоклассикалық тенденциядағы біріккен әртүрлі көріністер. Бразилиялық хореограф қойғана фогеленд практилі балеті осындай әсер қалдыр. Театр балетмейстер аталған туындыларды үлкен жетістік деп санайды. Жылдың ішінде үлкен қыруар жұмыс атқарылды десек болады. Өйткені оннан астам практилі балеттер қойылды. Және де осы біздің негізгі мақсатымыздың бірі ұлттық биді дәріптеу, соны жаңа көзқараспен, жаңа сипатта өңдеп шығару. Сол негізгі біздің мақсат. Сондықтан қазір хореографтар, отандық хореографтар менен сырттан келген шетелдік хореографтар бірге жұптасып, жұмыс істеп, жаңа туындыларды осы дүниеге әкеліп жатыр. Театр труппасында 50-ден астам әртіс бар. Бір ерекшелігі ұжымда жастар көп. Республиканың әр түкпірінен жиналған өнерпаздар. Биыл театр гастрольдік сапармен Еуропаға бармақ. Игорь Машықбаев, Саламат Қайыпов, Каспий ақпарат.